Атадан мал қалғанша тал қалсын. Бүгін Астана жұртшылығы жалпы қалалық сенбілікке шықты. Жыл сайын ұйымдастырылатын тазалық күнінде қаланы күл-қоқыстан тазартып көшет отырғызу дәстүрге айналған. Осы жолға игі шараға да еңбектеген баладан еңкейген қарияға дейін өз үлесін қосты. Қала тұрғындарымен қатар Астананы абаттандыруға парламент сенаты мен мәжілісінің депутаттары да белсене қатысты. Әдеттегідей парламент қабырғасында емес, саябақта бас қосқан халық қалаулылары еңбек мерекесіне ерекше дайындықпен келіпті. Аяқтарына керзі етік, бастарына қазақы малақай киген депутаттар әсерлі музыканың ырағымен бір сағаттың ішінде 300-ден астам қарағашпен үйеңкі егіп тастады. Қос палата өкілдерінен нұротандықтар да қалыспады. Партияның 200 мүшесі сол жағалаудағы Тұран көшесінің бойына 260 көшет отырғызды. Ал өзгелерге алдымен өзі үлгі болған қала әкімі Иманғали Тасмағамбетов Сарыарқа көшесінің бойына жасыл шыршаларды шаншыды. Әкімнің жұмысқа білек сауана кіріскенін көрген өзгелер де бір-бір талшыбықтан өтті. Сарыарқаның самал желінің ызғарынан тоңып жаурағандарға самаурын қайнатылып, ыстықтай шай берілді. Сенбіліктің арқасында 2000-нан астам ағаш көшеттер отырғызылады. Ойлап қарасақ, осы 4 жылдың ішінде 15 мыңға артық жас ағаштар отырғызылған екен. Бұл шараның үлкен тәрбиелік мәні бар. Ең бастысы жастарымызға, жас өспірімдерге қаланы көркендіру мәселесінде ғана емес, жалпы өзінің тұрып жатқан қаласын сүюде. Міне еңбек арқылы, аздап та болса еңбек арқылы. Сондықтан осы жағдайды пайдаланып, барша астаналықтарға сенбілікке шыққандарына өз ризашылығымды білдіріп, рахметімді айтқым келеді.